Тәуелсіз бақты құдалауға жол жоқ. Бүгін осы мақсатта қоғамдық штаб құрылды. Саясаткерлер мен қоғам қайраткерлерінен құрылған кеңес халықаралық ұйымдарға шағымданып, сондай-ақ оқырмандарды да сөз бостандығын қорғау үшін жұмылдырылмақ екен. Сөз бостандығын қолдау жөніндегі митинг өткізуге ұсыныс береміз. Сол қағазды міне бүгін қазір қол қойылып жатыр. Осы баспасөз мәслихатынан кейін біздің азаматтар апарып әкімшілікке тапсырады. Яғни заң бойынша біз митингіге рұқсат сұрап жатырмыз. Баспасөз мәслихатында әдеттегідей мемлекеттік бақ өкілдері болған жоқ. Сол баяғы көз таныс атты бөліндей тәуелсіз бақ тілшілері. Атадардай журналистер одағының басшысының өзі барлық журналистердің басын сөз бостандығын қорғау жолында қоса алмайтындығын айтады. Мүшеліктегілердің қатарында сөзім өтетіндей мемлекеттік бақтың құлағын ұстағандар жоқ дейді. Позициядан басқа түк жоқ. Мен айтам, ашық айтам. Артымда мүлігім жоқ. Барағанда мына портфельден басқа түк жоқ. Баспасөз мәслихатын өткізем. Митинг болса, митингке де барамын. Бізде проблем жоқ. Журналист Серік Әбікенұлы әріптестерінің арасындағы тілектестіктің жоқтығын биліктің жүргізіп отырған саясатымен байланыстырады. Жаны салып, айтатын нәрсені айтып қалайын деп тәуелсіз бақта жүргендер бар. Содан кейін күнімді көрейін деп, осы тойғанымен тыныш отырайын деп мемлекеттік бақта жүргендер де бар да. Тәуелсіз бақта жүргендердің басына әлдеқандай бір күн туса, күн үшін отырғандар оған үн қоспайды. Санан тұрмыс билейдінің бір көрінісі де бұл. Енді лаж жоқ, мемлекеттік саясат сол болсын, бүкіл журналист жұмыссыз қалмау үшін, балашаға саш қалмау үшін қорқады. Мемлекеттік саясат саналы түрде осыған алып келіп отыр. Соңғы кезде билік тарихты қайта қарауды қолға алып жатыр. Сол кәрі тарихқа көз жүгіртсек, осыдан 100 жыл бұрын тұңғыш толыққанды саяси қоғамдық қазақ басылымы жарық көргенді. Редактор Ахмет Байтұрсынұлы газет халықтың көзі, құлағы һәм тілі деген болатын. Осы сөз тарихты түгендеп жатқандардың қаперінде болса игі.